Шахарда сапалы жол адалдық алаңы жобасы аясында рейттік шара ұйымдастырылды. Мақсат жол құрылысы жұмыстары саласындағы сыбайлас жемқорлықты болдырмау. Бүгін жол активтерінің ұлттық сапа орталығының мамандары Орақбаев және Жақсыолып көшелеріндегі жол жұмыстарының сапасын тексерді. Жақсыолып көшесіндегі күрделі жөндеуді Разак жауапкершілігі шектеулі серіктестігі атқарды. Бірақ жол құрылыс жұмыстары өте баяу жүргізілген. Аталған жобаны осы жылдың күзіне дейін аяқтау жоспарланған, ал мердігер екі қабатты жолдың біріншісін ғана төсеген. Қазіргі таңда Жақсыолып көшесіне 165 метр жол салынған. Аталған жол құрылысына 9 миллион теңгеге жуық қаражат жұмсалған. Мониторинг барысында мамандар жылжымалы құралдың көмегімен сараптамалық сынама алды. Бүгінгі күнге дейін Батыс Қазақстан облысы бойынша жол активтерінің ұлттық сапасы орталығының мамандары қаладағы 30 нысанды тексерді, нәтижесінде 47 кемшілік анықталған. Біз осы Орақбаев көшесінде әлі жұмыстар толығымен түзетілген жоқ анықталған қалдықтар. Ең қазіргі тапсырысының несі бойынша келесі жылға қалдырып жатыр бұл жұмыстарды. 10 объект бізде келесі жылға қарастырылады. Енді осы сапалы жол алдау аясында біз одан да әрі осы бақылауды күшейтетін боламыз.